Екі өлшемді анимация кино саласына ұзақ жылдар бойы қызмет жасайды. Бірақ уақыт өте келе ол өзінің өзектілігін жоғалтып, онымен фильм түсіру адамдарды үлкен шығынға ұшырата бастайды. Осылайша адамдар анимациялық фильм түсірудің жаңа жолдарын, жаңа технологияларын іздестіре бастайды. Соның нәтижесіне дүниеге үш өлшемді анимация келеді. Ассалаумағалейкум құрметті достар, бұл Ара Академиясы. Үш өлшемді анимацияның дүниеге келуімен адамдар өздері ойламаған үлкен мүмкіндіктерге қол жеткізе бастайды. Әсіресе кино саласында тереңдік, шынайылық және камераның еркін қозғалысы деген жаңа мүмкіндіктер пайда болады. Өз тиімділігінің арқасында ол денсаулық сақтау, білім, ойын-сауық, кино, жарнама салаларына терең тамыр жайып үлгереді. Ол толықтай арнайы бағдарламада компьютердің көмегімен жасалады. Қысқаша егер айтып өтетін болсақ, ең бірінші суретші кейіпкердің толық концептін салып шығады. Ол концепт кейін мүсіншіге беріледі. Мүсінші сол концепттерге сүйене отыра кейіпкердің үш өлшемді мүсінін, моделін жасайды. Модель толықтай дайын болғаннан кейін оны өзіне сүйекші маман өзіне оны алады. Ригер өз кезегінде кейіпкердің бүкіл денесіне керекті тиісті салмақтарын беріп, одан кейін оның әрбір қозғалатын жеріне сүйектер қойып шығады. Кейіпкер толықтай қозғалуға дайын болғаннан кейін ол аниматорға тапсырылады. Ал аниматор өз кезегінде арнайы бағдарламада кейіпкерді үш өлшемді кеңістіктің ішінде қозғалта бастайды. Бұл арнайы қуыршақ, яғни алдын ала дайындалған модельдің көмегімен жасалатын анимация болғандықтан, бұл жерде дәстүрлі анимациядағыдай барлығын қайта-қайта сала берудің қажет жоқ. Және де көлемді сақтауға біз қатты уайымдамасақ болады. Сонымен қатар анимация кілт қою әдісі арқылы жасалғандықтан, бұл жерде біз анимациямызды алдын ала жоспарлай аламыз. Және де болашақта бір қателіктер жіберіп қойсақ, ол қателіктерді түзету бізге оңайға соғады. Баста айтқанымыздай барлығы алдын ала дайындалған мүсіндермен жасалғандықтан, бұл мүсіндерді анимация жасау барысында оның көлемін, пішінін, немесе оның сол қалпын өзгерту, немесе өзгерте алмау үш өлшемді анимацияның бәлкім басты кемшілігі болып есептеледі. Әрине бұл мүлдем оны жасауға болмайды деген сөз емес, жасауға болады, бірақ оны жасау үшін бізге арнайы тағы қосымша бөлек бағдарламаны қолдану қажеттілігі туындайды. Келесі біз танысатын анимацияның техникасы motion capture деп аталады. Motion capture ол көбінесе кино саласында, ойын саласында жиі қолданылады. Мына бүгінгі таңда Netflix-тен, Disney Plus-тан шығып жатқан неше түрлі түбі көрінбейтін фантастикалық сериалдардың барлығы осы motion capture жүйесі технологиясын қолданып жасалады. Motion capture техникасымен жұмыс жасау принципіне келетін болсақ, алдын ала дайындалған алаңға өзінің үстіне датчиктері бар киімді киген актер келіп, барлық режиссердің бұйрықтарын орындайды. Сол алаңда алдын ала орнатылған 4 сенсоры бар камералар жаңағы актердің жасаған барлық іс-қимыл қозғалыстарының барлығын сол жерде есте сақтап отырады. Және сол мезетте актердің қозғалыстары компьютердің ішіндегі үш өлшемді кейіпкерге беріліп отырады. Дайын болған жұмысты аниматорға береді. Аниматор өз кезегінде әрі қарай оны дамытып, тазалаумен айналысады. Енді байқағанымыздай бұл жерде жұмысты көбінесе актермен мокап жүйесі жасайды. Аниматор тек қана оны әрі қарай жетілдіріп дамытумен айналысады. Бұл анимацияның техникасымен жұмыс жасаудың артықшылықтары ол сіздің үлкен уақытыңызды үнемдейді. Оның көмегімен сіз аз уақыттың ішінде ауқымды жұмыстарды атқарып шыға аласыз. Дегенмен біз баста айтып өткеніміздей, бұл техниканың түрі анимациядан көрі live action, яғни шынайы кинолар мен шынайылықты бергісі келетін ойындарды жасау кезінде көбірек қолданылады және соған арналған. Және соңғы айта кететін зат, бұл жерде шығармашылықтан көрі техникалық білімнің қажеттілігі басымырақ. Ең соңғы анимация техникасының түрі ол стоп motion немесе қуыршақты анимация. Бұл анимацияның техникасы дәстүрлі анимация сияқты бұрыннан бері келе жатқан көне техникаға жатады.
Оның жасалу принципі дәл үш өлшемді анимациядағыдай. Тек қана бір ерекшелігі, үш өлшемді анимацияда барлығы виртуалды, яғни компьютерда бағдарламада жасалса, бұл жерде барлығы шынайы өмірде жасалады. Фильмді жасаушылар кейіпкерлерді және олардың қоршаған орталарын толықтай бастан аяқ қолдан жасап шығады. Барлығы түсірілімге дайын болғаннан кейін аниматорлар арнайы алдын ала дайындалған сахналарға, локацияларға кейіпкерлерді орнатып, оларды қозғалта бастайды. Қозғалту принципі де өте қарапайым. Аниматор кейіпкерді қозғалтып, оның әрбір қозғалысын фотоға, яғни камераға түсіріп сақтап отырады. Кейін барлық қозғалыс жасалып түсіріліп болғаннан кейін оны арнайы бағдарламаға салып, сол жерден кейіпкердің толықтай бастан аяқ жасаған қозғалысын көруге болады. Қуыршақты анимацияны жасау біріншіден қымбат болса, екіншіден көп уақыт алады және үлкен ұжымның еңбегін талап етеді. Дегенмен бұл техниканы пайдаланып та керемет туындылар жасап жатқан студияларда, аниматорларда, режиссерларда әлі күнге дейін бар. Сонымен, құрметті достар, бүгін біз сендермен анимацияның жасалу техникасының жаңа үш түрімен таныстық. Ол бізде компьютерлік анимация, mocap, motion capture, және де ең соңғысы ол бізде қуыршақты анимация, stop motion. Компьютерлік анимацияға келетін болсақ, қысқаша тоқталсақ, ол бізге шынайылықты береді, ода көлем бар, еркіндік бар, дегенмен аздап шектеулі және де шығармашылықтан бөлек ол сенен техниканың тілін жақсы түсінуді талап етеді. Және екіншісі mocap, ол жерде бізде өкінішке орай шығармашылық аз. Жаңа жоғарыда айтып өткенімізде, ол жерде аниматордың жұмысынан бұрын актер мен mocap жүйесінің жұмысы көбірек және аздап шектеулі. Ол анимациялық фильмдардан көрі live action фильмдарға немесе ойындарға жақсырақ келетін техника болып есептеледі. Ең соңғысы қуыршақты анимацияға келетін болсақ, бұл жерде шығармашылық өте көп, бірақ соның есесіне сен ондай үлкен ауқымды жұмысты жасау үшін саған үлкен шығармашылық топ керек, одан бөлек үлкен қаражат керек, және бұның барлығын орындау үшін саған көп уақыт керек. Егер саған сабақтарымыз ұнап, оның бір пайдасы тиіп жатса, біздің арнамызға тіркел және басқа да анимацияға қызығатын достарымен бөлісіп қой. Ал біз келесі сабақта осы барлық өткен техникаларды енді қандай бағдарламаның көмегімен жасауға болатыны туралы айтатын боламыз. Көріскенше.